Петропавлда ер адам жұмыс берушінің атын жамылып, онлайн несие алу үшін солтүстік қазақстандықтардың жеке деректерін білген. Полицейлер бірнеше тұрғынның атына несие рәсімдеді деген күдікпен 30 жастағы жігітті ұстады. Осы іске байланысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Қазірге алаяқтың арбауына қанша адамның іліккені белгісіз. Қазір ұсталған адам қамауға алынды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Жүргізілген жедел іздестіру шаралары барысында криминалдық полиция бөлімі қызметкерлерімен 30 жастағы бұрын сотталған Петропавл қаласының тұрғыны анықталып ұсталды. Қазіргі уақытта күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалып, аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 3-ші бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдіктінің сөзіне қарағанда, ол интернет ресурстарға жұмысқа қабылдау туралы жарнамалар орналастырған. Размещал на площадках OLX. OLX Market KZ сайттарында жұмысқа қабылдау туралы хабарландыру орналастырдым. Кейін адамдарға хабарласып, келісім шартты жібердім. Олар өздері туралы мәліметтерді берді. Нәтижесінде мен олардың атына шағын несиелер алдым. Несиеге берілген қаражат зардап шегушілердің карточкаларына аударылған кезде, ол ақшаны алаяқ түрлі сылтаумен алып отырған. Мысалы, жұмыстан шығарылған қызметкерлеріне есепшоты болмағандықтан ақша аудара алмайтынын айтқан. Осылайша ол карточка иелерінің есепшоттағы ақша киви әмиянға аударуды сұраған. Аударылған қаражат 160-тан 220 мыңға дейінгі соманы құрайды. Жансая Қайыпова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.